Жеңіс күніне 57 тәулік қалды. Осы ретте 2-ші дүниежүзілік соғыс ардагерлері мен сол сұрапыл жылдардың зардабын тартқан жандар жайлы айтуды жалғастырамыз. Бүгінгі сюжетіміз 60 жылдан астам уақыт хабарсыз кеткен ақтоғайлық сарбаз жайлы болмақ. 2-ші дүниежүзілік соғысқа Қазақстан халқының 6-тан 1 бөлігі, немесе 1,3 миллион адам аттанды. Оның 410 мыңы, яғни 3-тен 1-і оралмады. Оралмағандардың ішінде хабарсыз кеткендері қаншама? Солардың бірі Ақтоғай ауданы Серікбай Мүткенов ауылының тумасы Мақым Мамрахимов. Ол 1941 жылы 39 жасында соғысқа аттанып, 1 жылдан кейін одан хабар ошар келмей қалған. Хабарсыз кеткен қазақ сарбазын артында қалған балалары, кейін немерелері іздеп 64 жылдан кейін дерегін тапты. Әке етеректі де жазып хабарласқан ғой деген ғой, бірақ оның ешқандай нәтиже болған жоқ та. Бетінің қазір интернеттің заманы деген сияқты. Көптеген документтер бәрі шығып жатыр, құжаттар. Содан міне 8 жыл бұрын басталдық. Содан әр жерге хабарласып, не деген бәрінен көп жерге хабар берді. Содан бірінші нәтижелер шыға бастады. Қазақ жауынгерінің жерленген жерін табуға Павлодар мен Ресейдің іздеу жасақтары жәрдемдескен. 3 жыл бұрын Мақым Мамрахимовтың денесі Калуж облысының Ульянов ауданы Васкова ауылындағы бауырластар зиратына жерленген анықталды. 264-ші атқыштар дивизиясында 1028-ші атқыштар полкінде сол кісінің қатысқаны, сол соғыста сол жерде қатысқаны бәрі дәлелденді. Сол себепті олар кісілер да мойындады. Я, бұл кісі сіздердің аталарыңыз деп. Содан кейін өздері бізге 9 майға келіңіздер деп, соған кіші бауырым Қайыржан деген Алматыда, соған екеуміз барып қайтықты. Елден төпірек алып барып, басына Құран бағыштап, енді қолымыздан келетін сол ғой. Соғысқа қатысқан аталарына іздеу салған ұрпақтары биыл жеңістің 75 жылдығына орай Ресейге бабаларының басына тағы барып келуді жоспарлап отыр. Есенбек Санатұлы, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.